сен оны айтпа қой. Мен бәрін білем, алдын ала көздерің алдап қой. Сүйемін деп мен ғана мен сені байқап қойдым. Бәрі-бірде сезімді жиетін бәрі-бірде маған бәрі-бірде. Альба, қош келдің. Бүгінгі екеуміздің сұхбатымыз көңілді, қызықты және есте қаларлықтай өтеді деген сенімдемін. Бірінші сұрақ, сен творчестволық өнер адам болғаннан кейін, бірінші сұрағым, музыкаға, өнерге өзіңнің ынтаңды алғаш рет қашан байқадың? Салмас па? Ең бірінші рет 3 жасымда болған. 3 жасымда мен өлең айта бастадым. Менің анам байқады оны. Сол кезден бастап анам маған құлағыма өлеңдетіп ән айта бастады. Одан кейін мен де бастадым ән айтып. Осылай басталды бәрі. Үлкен сахнаға шығып, Альба есімді лақап атпен осындай үлкен стадиондарда өлең айтамын, сахналарда өлең айтамын деп сол кезде ойладың ба? Жоқ, негізі ойламағанмын, себебі мен кішкентай кезімнен бастап, мен мамам және де папам маған рұқсат бермейтін үйтіп сахнаның алдында өлең айтуға. Жеке өзіміздің тойымыз болса, мүмкін болар. Бірақ выступление, ән жазу, ондай нәрселерге маған жоқ дейтін. Сол себепті менде ондай арманда болмаған. Бірақ уақыт келе мен келдім осы шоу-бизнесқа. Арманда болмаған дейсің, иә? Ал сол арман қашан пайда болды және сол арманға жету мақсат қай кезден бастап орын алып бастады? Мен өнерге келуіме себепші адамдар болды негізі. Мысалы? Мысалы, менің бұрынғы группам. Тобың, иә? Бұрынғы тобың. Ол жерде ән айтқаныңды жалпы сенің фанаттарың, сенің тыңдармандарың өте жақсы біледі. Бірақ осы жеке әнші болуға ұмтылған кезің, топтан бөлінген кезің қай уақытта болды және бұл басқа адамдарға қалай әсерін тигізді? Топтан кеткеніме 1 жыл болды. Эмоционально әсер етті, иә. Ол міндетті түрде болады деп ойлаймын, себебі өте қиын болды. Бірақ мен өкінбеймін, сағыныш болады кей кездері. Бірақ ешқашан өкінбеймін де. Қазір Қазақстанда үлгі тұтатын 3 әнші атап берсең, немесе топ болуы мүмкін? Үлгі тұтатын? Тыңдайсың, үлгі тұту міндет емес, тыңдайтын, өзің сүйіп тыңдайтын. Өзім сүйіп тыңдайтын, маған өте қатты ұнайды. Нұржан Керменбаевтың әндері қатты ұнайды. Бұл бір? Екіншісі Жанар Дұғалова. Мен оны бұрында тыңдайтын. Қазір білмеймін, әндері шықпай кетті ма, білмеймін. Үшіншісі 91. Енді шоу-бизнесті бітірдік, той бизнесті де бітірдік. Енді өзіңе оралайық. Естіп жатырмыз, сенде альбом жарыққа шығады. Бұл жерде бірінші әнің бұл түнім деп аталады, екіншісі тик-так. Соңғысын мен өзім сүйіп тыңдаймын. Тик-такты айтам. Рахмет. Және болашақ альбомда қанша ән болады? Және оның альбомның аты True Colors деп аталынады екен. Бұл нені білдіреді? True Colors — это негізі оның обозначениясы. Мен, мысалы, әр адамның өзінің ішінде неше түрлі түстері болады. Ол, яғни, оның мінезі, мүмкін оның ішіндегі бір секреттері бар шығар, білмеймін. Бұл жақта мен өзімнің айтқым келгені, ол сіздер мені қалай көресіздер, басқа адамдар мені олай көрмейді. Әр адамның ойы әртүрлі. Сол себепті мен өзімді өзім қалай көретінімді айтқым келді. Мен осындай адам. Альбина мен Альбаның қандай айырмашылығы бар? Негізі Альба өздеріңіз көргендей, мен офиста жүргенде мен мүлде басқаша адаммын. Мен күліп жүремін, мен кішкене қатты еркелеймін мен. Альба, ол камераны көрсе болды, кішкене жинақталады, кішкене өзінің серьезный мінездігін көрсете бастайды. Рабочий состоянияға кіреді ол. Альбаның өзінің айырмашылығы, ол
өмірде өте вот бывают же такие люди, которые когда тебя любят и тебе это нравится. Альба сондай. Альба сондай, иә. Егер де Альбаны жақсы көрсе, ол соны жақсы көреді. Ал Альбина? Ал Альбина... подожди, я про Альбину это имела в виду. Альбина... Альбина любит, когда ее любят. Альбина, егер бір жақсы көрген жағдайда, оны жақсы көреді. Альбинаны біреу жақсы көргенін, Альбина жақсы көреді. Альбина любит, когда ее любят. Альбина жақсы көреді, оны жақсы көрген. Сондай. Ал Альбина неден қорқады? Қорқамын. Альбинаның қорқатын дүниесі бар ма? Негізі қорқамын. Ең бірінші қорқатын нәрсе ол әрине өзінің жақын адамдарында жоғалтып алу. Негізі. Бірақ білмеймін, егер де қатты қорқатын нәрсе болса сол. Сол нәрсе. Иә, сол. Антурия, это мой братишка. Тишка. Не. Скажи привет. Қолыңды көтер. Антурия, қолың көтер. Вот это моя сестренка. Привет тебе. Привет. Вон моя мама. Мы мою маму нашли. Да, мам? Мам, привет, тесишь? Мен оқырмандарыма. Привет. Қазір жасың 15-те. Бұл жас бір қыздардың көктем келген кезде әсіресе ғашық болатын, немесе өзін ғашық қылғызатын кезең негізінде. Альбина ғашық болып көрді ме? Альбина ғашық болған, иә. Болған демек ол өткен шақта. Иә. Қанша уақыт бұрын? 1,5 жыл бұрын шығар. 1,5 жыл бұрын. Ол оқиға, ол ғашықтық сезім, ол махаббат оқиғасы сол жерде бітті ме немесе? Жоқ, ол андай да. Мен кішкентаймын. Мен оны жақсы көрдім, бірақ мен кішкентай болғандықтан ештеңе болмайды. Жауапсыз махаббат. Жауапсыз махаббат деп те айта алмаймын. Ол адам білді ме сенің жақсы көретінді? Иә. Осы жерден тоқтатайық онда. Енді өнер адамысың, әсіресе Ерболат ағада жұмыс істеген адамдар, олар өзінің шығаратын дүниесіне продукты деп айтайықшы, өте мұқият қарайды. Сапалы болғанын қалайды. Басты міндет сол. Саған осы ән жазуда, клип түсірген кезде, би қойған кезде қиыншылықтарға тап боласың ба? Әрине. Ол физикалық, эмоционалдық, моральдық Бәрі кіреді оның ішіне. Шын айтам, бәрі кіреді. Себебі студияда біз мысалы аптасына 3 рет, 4 рет жазыламыз. Әр күн, жазылған күні біз минимум 2 сағат отырамыз студияда. Минимум. Одан да көп отыратын кездер өте көп болады. Сол себепті ол өте қиын, ол детально бәрін айту керек. Мысалы, бір әріпін дұрыс емес айтсаң, сол әріпті қайттан айтасың. Ол бәрі детально істелінетін нәрсе, сол үшін өте қиын, қатты шаршайсың. Я сегодня ужасно одета, блин, я еще из себя снимаю. Мы не будем записываться, мы же текст будем писать. Чё, really? Вдвоем, да. I'm very happy. Какой вопрос задать? Он есть рейтинг. Не болған кездер. Давай оправдаем. Қандай бір ситуацию поставь, қандай болған кездер. Был ең сұлу, күннен ұлыда. Еще. Был ең сұлу. Болу ең. Не размазываем. Болуды прямо айтып. Болу ең. Был ең сұлу. Да. Вот так можно, да, типа? Так как? Типа вот астыдан үстіге көтеру. Да, только вибрация в конце. Конце. Әнем құлу. Өнер адам болғаннан кейін, әсіресе жүз entertainment сияқты үлкен продакшнда жұмыс істегеннен кейін көп адамдардың назарындасың.
назарында болғаннан кейін сен әлеуметтік желіде отырасың, біз оны білеміз. Сол әлеуметтік желіде салған суреттеріңе немесе видеоларыңа адамдар пікір қалдырады. Ол пікірлерді оқисың ба? Иә. Ұнамайтын пікірлер жиі бола ма? Иә. Мысалға? Жоқ, жиі дегенде андай қызықты қылдырып жазады негізі. Жазады да, мысалы олар маған былай жазады. Альбина, ты просто вот так вот. Потом ты та-та-та, там, она, ну, короче, там так много таких вот слов, но они, типа, это имеют в виду, типа, в хорошем смысле. Это бір жағынан өте приятно, бірақ бір жағынан оқығанда күлгім келеді, қызық. Мен осы сұхбатқа дайындалған кезде мынандай бір сұхбатты көріп көзім шалып қалды. Альбина біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың інісінің, яғни Болат ағамыздың қызы деген. Бұл сұрақты енді бұл сұрақ қойылыпты. Бұл сұрақты мынандай қылып қойсам қазір, осы жеткен жетістігің, осы өнерге келуіңе сіздің әкеңіздің абыройы себепкер болды ма? Ең басында, иә. Басында болды. Демек қазір өз күшіңмен осы өнер жолын жалғастырып келе жатсың. Оны былай түсіндіруге болады. Басында, иә, көмектесті, клип, ән, солардың бәрін шығаруға көмектесті, бірақ халыққа сен ақша үшін ұнамайсың. Халық сені өлең үшін жақсы көреді, өзің адам болған үшін жақсы көреді. Себебі халық бізде, олар, мысалы, сен оларға ақша беріп, мен тыңда деп айтпайсың ғой. Сен шығарасың, олар тыңдайды. Олар от души тыңдайды да. Демек, айттың ғой, басында, мысалға, ақшамен сатып алуға болмайды дедің көрермендерді, иә? Тыңдармандарды. Қазір сен, меніңше, қазір сенде халықпен байланыс бар. Сені халық тыңдап жатыр. Демек, қазір сен өзіңнің еңбегіңмен тыңдатып жатсың. Дұрыс па? Осыны бір кеңінен айтып берсең, өйткені өзің айттың, еш нәрсені сатып алуға болмайды деп. Мысалға, шынайы адамдардың көңілін. Ал қазір сенде бар. Демек, бұл осы еңбектің арқасы. Әрине, бұл өзінің еңбегім болғандықтан олар сені жақсы көре бастайды. Бұл осы жылға мен келдім, басында көмегі тиді, бірақ одан кейін бұның бәрі мен өзім қолым алдым, бұның бәрі өзім еңбегім. Сол себепті халық мені жақсы көріп тыңдайды деп ойлаймын. Апамның тәрбиесінде өстім деп айттың, иә? Апаңның саған айтқан өсиеті есіңде ма? Қандай өсиеті есіңде? Адам болып туылдың, адам болып қайт. Осы айтқан сөзі сенің мәңгілік есіңде қалды. Бұл айтқан сөзді сен қалай түсінесің? Мысалы, өмірге адамдар келеді, өсе келе олар өздерінің жабайлығын, мүмкін білмеймін, бір өзін жаман қылықтарын көрсете бастайды. Менің ойымша, өмірге пәк болып келдің, пәк болып қайту керексің. Ешкімге жаманшылығыңды тигіздірмей. Тағы сұхбатында мынандай бір қызық материал оқып қалдым. Ең сүйіп оқитын пәнің тарих екен. Альбина сурет салуды ұнатады. Альбина суретті салған кезде Альбинаның бұл хоббиі ма, немесе осы Альбина сурет салуды бір профессионалдық деңгейге жеткізгісі келе ма? Шынымды айтайын, сурет салу мен үшін хобби емес. Ол жұмыс та емес, ол махаббаттың бір түрі. Білмеймін қалай, бірақ махаббаттың бір түрі. Себебі андай кездер болады. Мысалы, музыкаға өте қатты жақын адамдар. Мысалы, түнгі кешкі 5-тен бастап таңғы 7-ге дейін отыра береді студияда. Менде тура солай сурет салумен. Мен мысалы кешкі сағат 8-де сурет салуды бастасам, сағат 4-ке таман бітем, таңғы 4-ке таман. Бірақ мен үшін ол осыншама уақыт мен үшін 2 сағат өткендей болады. Мен бұны қаншасыншы рет айтып жатырмын. Сурет салған кезде, демек, Альбинаның уақыты тоқтап қалады. Иә. Сурет салу. Енді Альбинаның бос уақытына келейік. Альбинада бос уақыт бар ма? Және ол бос уақыт қалай өтеді? Бос уақыт почти жоқ. Альбина иттерді жақсы көреді. Қанша итіңіз бар? Негізі, менде бәрін санап шықсақ, менде бір
15-20 шақты ит болу керек, бірақ олардың бәрі ауылда. Себебі мен кішкентай кезімде ең бірінші ит бізде Шарик деген болатын. Ол көшеде бізде үйдің жанымызда жүретін Шарик деген ит. Содан кейін ол екі ит туды, ол Барон и Граф деп атады. Барлық иттердің атын жатқа білесің ба? Білмейсің ба? Көбісін білем, ұмытып қалдым. Барон и Граф. Мен өзім қатты жақсы сүйген иттерін білем. Барон и Граф болды. Одан кейін Барсик деген ит болды. Ол әлі тірі. Ол әлі жанымызда жүр біздің. Мынандай бір сұрақ қояйыншы, сурет салу, иттерді жақсы көру, бұл бір тыныштықты іздеу сияқты болып көрінеді маған. Ал сырлас іздеу болып көрінетін сияқты. Мен ойлап тұрмын, сен сурет салған кезде сен сырласасың суретпен. Ал Альбинаның сырласатын жан досы бар ма? Мен ойлайтын бар деп. Нет. Жоқ. Өмірде дос деген ол, білмеймін, қиын нәрсе. Мүмкін бар шығар мен жанымдағы жүрген достарым. Бірақ мен көңілім қалды әбден олардан. Демек, бір оқиға болды. Бір емес, бірнеше оқиға болды. Бірнеше оқиға болды, бір достарың сені сатып кетті. Сатып кетті деп те айтуға болады. Артымнан жамандады. Былай ғой, бетіңе қарап күледі, артыңнан жамандайды. Ол нәрсені естіген соң дос болғым келмейді. Одан кейін сатып та кеткен кездер болды. Ал Альбина өзі достарға қаншалықты адал? 100%. Мен өте адал адам. Мен өзім ойымша мүмкін сенің достарыңа деген ақ көңіліктеріңнен пайдаланып кетіп жатқан шығар. Мүмкін, иә. Альбинаның осы уақытқа дейін, 15 жасына дейін қанша досы болды және жан досы, бір-екі жан досы болды ма жалпы? Және ол не бір себеп, қандай себеп ол? Бір себебін айтып берші, сенің ол адамдардан көңілің қалған. Жақын арада болған кез, мен осыдан біраз уақыт бойы депрессияға кеткенмін. Депрессия дегенде, депрессия емес, қатты эмоционально қиналдым. Сол кезде негізі мен достарым маған поддержка беріп, жанында жүріп, сондай болған. Содан кейін біраз уақыт өтті, біз бірге жүретін болдық, мен неразливада болдық просто. Одан кейін мен естеймін, олар менің артымнан қандай әңгіме айтып жүргенін, менің бетіме өтірік күлетін бәрін естідім, содан кейін көңілім қала бастады. Және де мен сол нәрсені естіген соң бір-екі іс-әрекеттерін байқай бастадым. Маған жақпайтын. Бұға дейін байқамағам негізі ондайларын. Это так обидно. Это прям хочется просто плакать. Что мешает? Не знаю, съемки просто. Альбина нені жек көреді? Ол сезім болуы мүмкін, ол жануар болуы мүмкін, ол тамақ болуы мүмкін. Нені ұнатпайды мүлдем? Нені ұнатпайды? Мен негіз бәрін жақсы көрем. Мені ренжітетін адамдарды жек көрем. Мінездерден, қандай мінезді жек көресің? Мінездерден предательство. Сатқындық. Да. Ол сенің өміріңде болды. Сатқындық, иә. Өтірік айтатындарды жек көрем қатты. Ол да кездесті. Одан кейін тағы не? Өтірік айтатындарды ұнатпаймын дедің, е? Өзің өтірік алдап көрдің бе? Керек кезде алдаймын. Әлі де алдайсың, е? Өзің ол нәрсені ұнатпайсың, бірақ алдайсың. Жоқ, керек кезде алдау керек қой. Өтірік алдау қажет болған. Ал екеуміздің осы сұхбат барысында Альбина неше пайыз өтірік алдады? Неше пайыз? 30-40 мүмкін. Жоқ, менде бұлай, мен өтірік алдамаймын. 30-40 көп, я негізі. Ладно, мен өтірік алдамаймын, я просто не договариваю.
А так өтірік айтқан мен ұнатпаймын. Енді алдағы жарыққа шығатын альбомыңда сен бағана True Colors деп айтқандағыдай өзіңді жан-жақты көрсетесің деген ойдамын. Және өзің қолдаушыларың бұны асыға күтіп отыр. Енді бұл альбомның жарыққа шығуы қай мезгілде орын алады? Және бұл альбомда неше ән болады? Мен альбом жазда шығады. Мен өте сенемін, маған поддержка көрсетеді деп, себебі бұл мен өзімнің жеке бірінші альбом болады. Сол себепті сол. Альбомның қолдаушылары асыға күтіңіздер. Альбомы жаз мезгілінде шығады және сіздер альбомға қолдау көрсетеді деген сенімдемін. Ал рахмет сұхбатыңызға. Сізге де рахмет. Сау болыңыз. Қуаныштымын. Менде негізі иттің маскасы бар үйде. Мен сол Хэллоуинға кигем. Одан кейін құйрығы болған. Кәдімгі серьезно айтып отырсың. Шучу, өтірік айтамын.